қазанда оқимын иә yeah. адамның миы тыныш ад... тынышталқанда Tınış. ұғымды болады екен иә yeah. негізгі таң, таңға, таңға таман өте жақсы ойлар келеді иә та... дұрыс yeah. құранды сында сен ойды құранды не үшін оқисың біз ойды меңгеру үшін оқимыз ойды меңгеру үшін оқимыз мына құранда ал сен ойға үнне жалғанасың құран соны қазақта нтұрда ақыл алды да ой жетті дейді бәрі соған келіп тұрамыз ақыл алтыда түсіген сол алты арыстық ақыл алтыда қазақта тұрып. ол енді алтау алтыншы деңгей ол інжілмен байланысты жаңағы енді сол ең соңғы үшінші ақиқат інжіл сен былай қаш былай қаш ақиқат інжілде тұр бәрі сондықтан бұл жерде мынандай жағдай бар сен олсаң мен бені өзі менде шынында бір жағынан енді сол кеңеск уақытындағы білімменен Ө, бір материалист матери, материалдық деңгейде ойланатын сондай бір қалыптастым да яғни мен жынды болдым жынды болдым атау жолына келгенше себебі бұл жерде қазіргі ата жолына келгендер мысалы сосын мынау денді мен керіп, осындай өздерінше қажы болып керемет жүргендерің бәрі осылардың бәрі айналып келгенде бір мына рухани біз мүгедектерміз рухани тұрғыда біз жетіспейтіндер осындай ал енді алла тағала қалай қылған біз осындай жүктелгендерміз біз соған мұқтажбыз сондықтан алла тағала солай бізге мүмкіндік беріп отыр да оған біз мақтаныш болмыз қазір сол арман қуанышбаевтан бастап кешегі ана, смағұловтар осылардың бәрі рухани мүгедектер бізде рухани мүгедк ол неге себеп алла тағала әркімге бір деңгейде өзінің тіршілік тынысына қалай, нәсіп кәсіптік бағдар сондай өкілер, өнер өзінің бір шамасына қарай беріп қойған да сондықтан қазіргі осы әлімдегі, мынау исламға үм, үм, жалпы дінге келмей өнерді дамытып жатқан қаншама техникан жасалып жатыр адам қызмет қылып жатыр хакімдік яғни хакімдіктң екі белгісі соны меңгеріп жатыр да сосын оларды біз ойлаймыз да олар намаз оқымаса олар құлшылық жасамасынүшін жоқ нағыз дінді меңгергендер солар біржағын білімді меңгеріп жатыр жаратылыспен енді қарап отырсаң мына біздең бұл европа халықтары біздерден көрі мынау өздері мынау табиғатты аялайды жан жануарлы күтеді бізден көрі әлде қайда жоғары біз келінше қырып жатырмыз қарамай табиғатты аялайды әрбір талға ағаш өсімдікке дейін олар өздерін қоғам болған ол дін соларда тұр дін соларда сосын оларда сондай жаратылыспенен бір үйлесімдікті болғаннан кейін сондай білімдіді дамытып жатқаннан кейін олар ғылымға қарай солай келе жатыр сондықтан оларға мұқтаждық жоқ қазір қазақ халқында мына өнерлі табысты осындайлар көп мысалы мұхтар жәкішев сияқты Сесен байып сияқты қаншама қазір осы ауыл шаруашылығы бәрін айналып кеттің біз тамағымыз бәрін солар жоқ деген мен дегенменде мейлі оларды намаз оқысын оқымасын соларды амызды отыр дін соларды. себебі құдай солай беріп отыр да өнерді беріп отыр ел басқарып отыр енді ол неден бола олар иманмен байланысты олар сеніммен емес олар иманменен білімнің бәрі иман арқылы келеді мейлі қандай білмсін екінші енді иман екіден тұрады тәубе тәубелік сол иманды осы қазіргі мынау масхабшың бар ата жолың бар тарихатың бар салафизің бар вақауың бар мейлі қандай христиандарың бар осыларда тұр иман бұлар неге бұлар енді алан тану дейді біз сон алла тануға мұқтаж болып тағдырымызға да осының бәрі жүктелгендер сондықтан біздердің көбісіміз өнерсіз көбісі білімсіз қазір масқаптағы имамдардың қай қайсысының ішінде оның ішінде математиканы физиканы қосып мектепті жақсы бітірген бірде біреуі жоқ аз аз оны болғанда да баршығар біргендер олардың бәрі жаттанды мен өзім оқыдым мектепте жаттап алып мына техникумда да институтта да жаттап алып беске оқып жүргендер болды ә, білімді жаттап алып білімд жаттап алады да оларға солай қабілет берген осылар жаттағыштар ақын жазушы дегендердің бәрі сол ана әдебиетне олар жаттағыштар мына сот прокурор дегендердің бәрі көбісі есеп білмейтін ана әдебиетші жаттағыштар сосын сондайға барады ал мына физиканы негізгі іргелі еш ешқашанда ол имам болуға оған олар жазбаған ол бармайды да қажет етпейді ана көбісі бұзықтар имамдар ана баласы бұзық болғаннан кейін ай осы бір адам болып кете ма деп медресеге оқытады да қазір медресеге мұқтаждық о содан пайда болып жатыр баланың тәрбиесі дұрыс емес ол мектепте дұрыс оқи алмайды есеп шығарылмайды сосын алады да ол имам болады сосын енді сондай сондай топ мына милициялар кезінде айтқанда ой милиция бола берді сосын кейін имам болып кетесің ғой деп сондай оқыттын мен өзім өсім кейін иман болып кетесің ғой милиция бола бер деп сондықтан сол ал ең негізгі мына математиканы физиканы мына іргелі ө мысалы мұхтар жәкішев сияқты анау марғұлан сейсінбаев сияқты олар оларға алла тағала кәдімгі боқ сияқты дүние табуға да міне осылай осылай қылып қойғанда бұның бәрі неден қайдан қазір осы иманнан пайда болады енді имандық тұрғыда анау қазір дұға сұрап жүр ғой имандық тұрғыда егерде құранның кітабын меңгеру тұрғында тоқаевтың иман иманы ана отырған наурызбайдан 10 есе артық он есе артық тоқаевтың иманы сол отырған ана имандары ана ел бәрі көбісі он есе артық қана отырған. мынау мейлі кнібде отырғандардың да имандары артық бірақ неге осындай ібіліс жобаны салып қойғаннан кейін ел билетін дегенше иманыңды сен сатасың арсыздыққа Иман сатасың Иван көбісін жоғалтып алады себебі ел биліктің заңы солай бас киім кимеу керек анау неге керек европаныеі ұстау керек жаңа айналып келгенде ана орыстың сен талибанды мына талибандар ауғандарды сен террорист деп таныдың ба сен соны солай тануың керек Қастық болып жатыр ғой енді мынау тұрған Анан сен террорист деп тардың орыстың ұғымында террорист деген сен террористң американың ұғымында террорист деп танығанды де солай тануың керек. иваныңды сатшы бересің де болды сенің енді иманың шалы сенің иманың тек мына дүние табуға сондай ғана қызмет қылады да тағдырыңа берген міне осындан кейін мына құранның құранның сол айналып келгенде құран не үшін оқылады <ам Battlefield> προам, қа қырғанда, кел үш... мен кітабы иман мұхаммед уалейкум ассалам кезінде құран оқып отырғанда жындар келіп тыңдаған дейді ол әлем басқа әлемнен келіп тұр ғой жоқ жасқан осының бәрі өтірік ол жындардан топ келіп тыңдады дейді топ олар келіп өз еліне дейді жындардың елі болмайды олар ездерін айтты біздегі ақмақтар дейді бізге дұрыс айтып жүрген жоқ екен деп ол адамдар міне қазір осы тақырыпты мен тарқатып беремін енді осындай жағдайда мына мен әкем менен қазір қанша әкем менен иманды болған екен да оны қайдан естідім мен? мен сен жаңағы кітап құранды оқыдың ол құранды оқып жатқан жоқ ол құранның кітабын оқып енді оған дәлел әкем қайтыс болған кезде біз мына райкомның секретары қайтыс сондай болғандай бір жағдай болды да а столбылар құлап ауылға жарық берілмейді соны келіп біреулер тапсырма беріпті аудан басшылары барыңдар да ана жерде ана кісі үлкен кісі қайтыс болған екен соған енді ана жарығын қосып беріңдер бір ақ сағатқа қосатын кешкі су ағызуға сосын таңда қолнаты су алуға сол уақыттан ол бір жеті бойынша жетілігін атқарғанша жарықты сөндірмеңдер қол кездерде үлкен ерлік қой сөйтіп енді ақсақалдар шалдар тұрып бізге қыстың күні февралдың кезінде жер қатты көр қазу оңай емес жоқ деді біз өзіміз қазамыз деді шалдар қазды көрін жастарға рұқсат бермеді біз өзіміз қазып біз жерлейміз деді да сол кезде мен таң біз ештеңе істеткен жоқ қызмет сол халықтың өзі атқарды менің әкем қарапайым қатты танымайтын шопыр болды бір жағынан мақтаныш кірді да маған қалай халық қадірледі деп сонда ол не сонда әкем мен ана қазіргі тұрған сен молдаңдан да бәрінен иманды болған екен да халыққа қызмет істеген біреудің әйтеуір қанда несін әйтеуір отын суын тасиды нды сондай жүрген жерінде сауап жасап жер. міне сауап иманнан ол сенімнен емес сенімнен де болады бірақ ол иманнан сенімнен сату олады сонан әкем ораза ұстап сөйтіп өтті да өмірден мен соны әкеме айттым не керегі бар дедім да оразаң өзің шаршап жүрсің не керек бар ей балам менде не шаруаң бар Сендердің шықайсың не қылмайсың ең болмаса мен иманды өтейін деді та. солай айтты ма әкем мен түсінген жоқпын А, бір уақыттарда менде бір бизнеспен айналысып жүрдім біреулер айтты шошқа ферма ашайық деді та, менде мүмкіндігім бар мақұл дедім де әкеме айттым да осындай бір жерден шошқа ер бол ауылға да жұлатпаймыз дедім шошқа ферма ашсам сол ақшаның табыс көзі бар екен деді әкем айтты мені әке деп сыйлайтын болсаң оған жолама деді да мен неге деді мен тіптен жоламаймын дедім өздері атқарады өздері мен тек қаржымен былай немен көмектесемін жоқ деді сен бәрі сол ақшаны сен ана үйіңе алып келесің ғой деді да сол арамды жейсің деді қазір ойласам әкем менен иманды болып тұр дашқ иә ол қазір біз арамды қарамаймыз ғой сол кезінде сол таза болған енді бір күні сол жерде ауылда бір жігіт бар өмірі үйленбеген сол түсіме кіріп тұрды да сенің әкең өлмепті тірі ғой дейді да маған тұр әне дейді кәне кәне десем көрсетеді анау тұр ғой дейді, дейді. қараша халықтың арасында тұр сосын таңқалып жүрдім екінші біраз уақыттардан кейін қарасам бір бөлмеде әкем отыр төрде шалдардың бәрі отыр алдарында құран құран ұстап отыр алдында күзетші жүр ана мен кірейін десем саған болмайды де кіргізбейді мен амандасып шығайын десем жоқ болмайды дейді ана күзетші кіргізбейді да сосын қарсы әкем құран оқып отыр таң қалдым бұл неге ол мен құран туралы ұғым жоқ қой онда таң қалдым неге әкем құран оқып отыр дедім да сосын бір уақыттарда есіме солай есіме түсірді сөйтсем ана отырған шалдардың бәрі әкемнен бұрын өткен әкемнен соң болсын олардың қаротысам өмірі ораза ұстау түгіп құранбілмеген да мен әкем ғана екен ораза ұстап өткен көрің ба әкеңіздің алдында өтіп кеткен бұл әкеңнің алдында өтіп кеткен кәні көбісі кеңестік шалдар болғандар ғой кеңестік шалдар кәдімгі сол кеңестік бірақ енді коммунист болғандар солар сонда әкем ана оқытып үйретіп отыр екен да сонан кейін мен дереу е ә, сен ақыретке барғанда да құран оқисың деген екен ғой дедім да мен құран сатып алдым содан кейін түркістаннан барып құран сатып алдым сонда анау нұрлан өсербай деген тараз аттар үш түрлі құрын сонан бастадым оқып шықтым оқып шықтымда айтым мынау құран деген ол біздерге арналмаған бұл әшейін бұнымен қалай өмір сүреміз деген ой болды да менде бұл біздерге арналмаған деп сөйте сөйте мен алланың хикметіне кірдім құранды енді қазір енді сол кездердегі білмеймін мен санаған жоқ ортас жақ елу дедім де қоя салдым да мен құрандан есеп шығардым құрандан неқылдым мен құранды оқыған сайын тіптен көп жаңалықтар аштым жаңағы ойдан пайда болады да отыз түрлі мына жылу жүйесін білетін тұғым мақтанатын тұғымын да пештүлері содан ана алматыға көшкен кезде немістің жасаған жылу жүйесін таба алмадым қысқартып айтқанда әр істерім істей алмай қойдым да өзімдікіне қойдым бір күні құран оқып жатсам сол есіме түсіп отыр ананың ананың несі құпиясы дереу үйдің бәрін қайтатан шығардым да өзі сварка бәрін үйді қайтдан сонымен қайтадан жасап шықтым да сол алматыта жұрттың бәрі таң ғалады насоссыз кішкентай от жақсаң анау соңғы бөлмеден мөлі бастап мөлі жылайды? да бәрі айтады бұл қандай дейді ол менікі емес немістікі сол сияқты маған қаншама нәрселер сона физиканы математиканы бәрін қайттан оқуға туркелді жарықтың сынуы деген маған сондай ойлар келеді да жарқын әл фарабидің сендер көз келдіріксіңдер дегеннің өзі оптика адам деген оптика деген осылардың бәрі сөйтіп шәкәрім атамыздағы ә, тән терезе жан қожасы жан терезенін қараса деген мана бүкіл әлемді көреді деген осылардың бәрі қарап отырсам қазақтың бұрынғы даналығына келіп мен соның хикметіне барлығын сөзден таба бастадым да ақырында мен енді соны сөз жазып кеттім кейіннен мына көкейден сөйлеу деген қалай сөз осылардың бәрін зерттеп бұның бәрін мен өзім хикметім оның бәрін мен айта бермеймін да осылардың бәрінен өттім сөйтіп барып бар мен мына масқаптыра қарап жан ашитын болды да бұларда иман жоқ олар тағдырына берген иман соң мақтаның да иман келтіру деген аллаға бағыну аллаға иман келтіру деген, аллаға сен қалай бағынасың егер де сен соның алланы саң көрсетіп отқан тағдырыңа жобасын сен асаң ай ең ай соны айттың ғой жетісіне болмаса айына бір рет өзің, өзің есеп бер деген есеп беру деген сол өлім өлімді айтқанда біз өле алмаймыз сол құранда айтқанда сендер өлгілерің келеді өле алмайсыңдар кім өле алмайтын болса ол тозақтық өлім деген үлкен алланың берген нығметі сендер өлімнен бір жағдайдан бір жағдайға өтесіңдер деп отыр да сондықтан біз соның бар негізгі оны душевная революция дейді иә yeah, сол ол біз эволюциялық сондықтан қазақ қазір өле алмай жатыр рухани тұрғыда осы туралы кино сценарий жазып шыққанн переворот деген соны қазақ фильмде түсінбей қойды иә түсінбейді себебі біз қазір оған ол деңгейге келген жоқпыз сондықтан қазіргі мына халықты болып жатқан жағдай біздің иманымызды масқа ұрлап алды арабтардың иманымыз ұрлап сол деңгейге түсірді бұл бір ма екінші біздің иманымызды өзің адамгершілік біздің иманымызды ол мына назарбаевтың гендерлік саясатыменен отыз елдей болуы керек ос билік қазір ұрлап алып отыр билік қазір халықтың иманымен соғысып отыр кешегі сол отқан мына халықтың арасында шығып жатыр ғой қазір мына референдумға деп сонымен референдумғаиә енді ол референдумға мен баруға ұяламын маған ол қажет емес иман тұрғысында имансыздар үшін керек міне енді иманның өзі екі өлшемі бар сенімнің үш өлшемі бар бесеуден тұрады иманның екі өлшемі бар ол 49 саны санменен ол тоғыз 9 саны саныменен тәубе мұхамбет пайғамбарымызбен байланысты бірақ сол мұхамбет пайғамбарлықпен 9 санымен байланысты болғандан ол жетеуі ғана арабта қалғанда сол қалған екеуін қосу үшін құрманы қазақтарға беріп жібергеннің өзіне де мән бар тоғыз санмен байланысты ыңқғ деген тоғыз үн таңбасы бізде тұр бірақ соны жою үшін қазір латын таңбасынан біз көшем деп қазір оған бірінші кәдімгі имансыздар қарап отсаң қарап отсаң имансыздар бірінші таңбадан көрініп тұр да мына имансыздар арабша сөйлейді араб таңбасынмен көбінесе шөлдірлеп сөйлейтіндер анау көркем сөзденнде бірінші мынау масхабшылар тарихатшылар тарихатшыларда қазақша сөйлей алмайды ана ихсани соған мәз болып отырады сосын сол таңбаны аотан қазір қарасаң милиция бар жердің бәрінде латын таңбамен ақпараттық жүйеде қарап отырсаң осында имансыздар осы біздің мына тілшілердің бәрі қарап отырсаң латын таңбасын жазып қойған да имансыздар осыны әкімдер анау жолға шықсаң бәрі жолдың бәрінде де латын таңбасымен осылар имансыздар бірақ бұлар сенімсіз деп болмайды сенімді белгілі бірде мысалы тоқаев сенет, өзің біліміне сенет, өзің бұрынғы несіне сенет, ол өзінің ана кеңесшілеріне сенет, оның сенімі сондай бірақ құдайға сенбейді тоқаев себебі иман оған жетпейді иман Иман оған әлсіз бірақ оның сенімділігі соған байланысты иманмен екеуі тең жүрмесе адам мына қазіргі терроризмде бүлікшілдікте иман мен сенімнің теңдігі бұзылуынан шығады біз енді қазір отсам, кеше бір сұрақ пайда болыпты біз анау мәрвар сұратыпты да өзің мынау дегі иман, имамнан Ө, сіздер осындай біздің сұрақтарымыз бар жауап бере алмайсыздар бұл қалай болып жатыр деп сонда өзі аштан ашты бізді тырф еткізбейді кініб деп бұлардың айтатқанда басшылар кінібі ғой солай бізді кінібі тырс еткізбейді бізде қазір мына мектеп салып жатырмыз мешіт салып жатырмызсо сол сол, сол мешіт салып болғаннан кейін біз білім арқылы барлық сұрақтарға жауап береміз деп та да? міне ол има, имамның имансыздығы себебі құранның аятына ашықтан ашық ортақ қосып отыр да алла бермеген білімді сен қайдан аласың сен кітаптағы білімді айтып отырсың қазір сен алла бермеген білімді қайдан аласың біз болашақпен өмір үшін біз болашағымыз тек қана алла ғана береді да сен ертең не болатынын білмейсің деген сен қалай қайда жерленетінін бәрін алла белгіле осы алланың білімі де, алланың білімі бәрін өзінің ішіне алады дейді біз қазір алла бермеген білімді өткен заманнан алып осын алып келіп мына болашақ қылып отырмыз да міне біздің имансыздығымыз соны құранда аштан ашқа айтқан ілімді іздеген адамның үстінде білімді тұрады деген да иманды алла береді деген жанға құпия білім жазылады деген ақыл игелері ғылым беріледі деген ғылым мінекей үш түрлі ғылым арқылы осы бізге болашақпен өмір сүруді иман арқылы яғни иман келтіру деген соң бағым арқылы алла ғана береді міне осындай қазіргі біздің қасіретіміздің өзі қарапайым түрде иман мен сенімді құран мен кітабын ұрық пен жанды ажырата алмаймыз ұрықпен ұрық пен ұрық жанды ажырата алмаймын. сөйтіп иман мен сенімді білмейтін ұрық пен жанды білмейтін айна ең болмаса бір рет өлуді білмейтін айына бір рет мейлі ел билігің болсын мейлі осыларды біз басшы қылып осылар бізді болашаққа мінекей жоба жасайды осылар бізді бізді қаз, қазақты бақытты қылады осылар бізді елді қылады деп біз сенеміз себебі сенетін себебіміз бізде иман иман әлсіз бізде ата бабаларның ділінен ата тілінен қуат жоқ бізде ата бабалардың өмірінен біз ата бабаларға мына жете жоқ жалған алмай тұрмыз біз жеті атамызды де алмай отырған халықпыз сондықтан осылардың бәрін енді біз оны түзету бұны біліммен айтып бұны біз тек қана әншейін тек менің айтқаным әйтеуір жұрттың бір есінде есінде қалсын деп қашан иманға жолыққанша айболат сияқты өзің кітабын көргенше сен тағдырыңды кітабыңды көрдің сонымен сен құрандыды саған көрсеткен жоқ саған сол ана тағдырың көрсетті сенің тағдырың сол бірінші нәпсіңмен бас деп солай ескертті абай болса сенде нәпсі анадан мынан басым тұр сенің сенімінен, сезімің сондықтан соны меңгер деген алла тағаладан берген ол жоба енді жол жоба дегенді біз әлі оны оны ешқандай имам да оны еш бұна, ол ешқандай түсіндіре алмайды да оны ешкім бұны сенің хазіретің де түсіне алмайды ол әлде қашан абай шәкәрінде түсіндіріп кеткен да жолың қандай болады сенің жобаң қандай болатынын бәрін мінекей сол А, абай шәкәрімді екеуін отырсаң ң соны көрініп тұр ал қалай мұсылман болу қалай қазақ болуды мәшһүр бізде әрбір тұрған ғұламаларымызда әулие билерімізде дайын шайнап беріп дайындап қойған бірақ оны қорту үшін оны меңгеру үшін бізге иман жетіспейді ал иманды сен оқып ешқашан да алмайсың ол құдайдың білімі оған сен құдайға қарсы ізгілікпен ғана аласың амал жасайсың амалсыз қолың қимылдамайтын болса сен жұрттың садақасынан алғанды ақшаны таратып беріп мен сөйтіп иман жинайын десең оның бекер маған алла тағала садақаны беріп қойған себебі маған өзіме жеткілікті ұң, ұң, болатын имамға есік ашатынды алла тағала мен осы уақытқа дейін соны жұмыс қызмет істедім елге отанға жерге бала өсірдім сондықтан алла тағала маған енді оны сосын өзіммен ана сауап сен жаса деп қамшы беріп бақсылық қасиетті беріп қойды сосын анау мынау сондайларын берді да ал енді мен жұрттың қазір садақасын алып оны қайтадан таратып жатқан ол иман жинауға емес керісінше оған кедергі болады да ол алланың берген жалақысы маған сол менің жинаған иманыма алланың берген жалақсы. алла жалақсын сенің сенімге бермейді мейлі жүз жерден сен алланың олында өзіңді құрбан қыла бер сен керемет сенімді бола бер күні түні намаз оқып не қыла бер алланың өзің бұйырған заңдарын мүлтіксіз орындай бер сен иман жинамасаң иман арқылы соны иманды ол ақша сенің қаражатың соны жұмсамасаң жұртпен бөліспесең қуатыңды саған құдай жәннат түгіл сені мына тозақтан босауың өзі екі